АЭС салу тұрақты энергия көзі. Тұрақтылық әр салаға қажет. Мейлі ол экономика, мейлі ол әлеуметтік сала болсын. Демек, референдум бір күннің емес, ғасырдың шешімі болмақ. Бұл туралы ақтөбеліктер пікірін тыңдап көрдік. Қазіргі адамзат қоғамы, әсіресе өркениетті елдер, энергияны өндіру және осы энергия көздерін өндіруде пайдалануда дербестік керек. Жалпы мемлекеттің тәуелсіздігі, елдің тәуелсіздігі ең бірінші кезекте осы энергия көздерін өндірудегі өз алдына дербестік қажет. Енді бұл бастама атом электр станциясын салу жалпы. Бұл осы біздің өзіміздің болашақ мұрын халық өсіп жатыр ғой. Қалалар дамып жатыр. Өндіріс орындары бар, басқа да салалар бар. Енді осыларға қажетті жалпы мына энергия көздерін осы мемлекет өзі өндіруге көңіл бөлініп отқан негізгі бастама деп өзім есептеймін. Мемлекетте біздің ғалымдар бар. Бұл жөнінде бізде мына ғылыми зерттеу институттары бар. Үлкен ғалымдар бар. Сол кісілердің, сол ғалымдардың пікірін тыңдасақ, әрине ол қажет нәрсе болып есептеледі. На мой взгляд, строительство энергия көзі үшін станция құрылысы маңызды, бірақ оның ел игілігінен бөлек денсаулығына әсер болмау керек деп ойлаймын. Дамыған елдердің тәжірибесі Қазақстан АЭС салған жағдайда ең басты ескеретін дүние. Өйткені қауіпсіздік ең маңызды принципті мәселе, ал оны салу ел экономикасы үшін қажет.